Ассалаум алейкум, ардақ телім, сендерсіз бағым қалай жамбақ менің. Армысыздар, ақ пейілді, шат көңілді ағайын. Сағат тілі 7.30, жетсу арнасының шымылдығына жатын таңжарғы ақпаратты сазды бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Бүгінгі эфир тізгінінде әдеттегіде әріптесім Әділ Құттыбаев. Және сұлудасын батты қыздарыңыз, аяулым жүрсін қызы. Әділ, енді бүгін жаңа күн, жаңа апта, жақсылыққа сәттілікке толы болсын деп отырамыз. Хабарымызды бастайық. Бүгінгі хабардан көретіндеріңіз. Тұрарова тұмар алды. Талдықорғандағы шомылу аймағымен таныс болыңыздар. Әкенің қызына деген қимастық сезімін білдіретін туындының тарихын бірге көрейік. Қызықты дерек, танымдық сюжет, әуесі ән, таңғы жаттығу, сүбелі сұхбат алдағы уақытта. Қаламыз инфрақұрылымды жаңартып, туризмді дамытуға қолайлы аймақ. Осы бағытта қаламыздағы түрлі демалыс орындарында шаралар жұмыстар жүргізіліп жатыр. Әсіресе жаз мезгілінде халық көптеп жиналатын өзен жағажайлары бүгінде демалушыларға қолайлы жағдайлар жасауда. Әділ, енді қателеспесем, осы тақырып бойынша өзің сюжет дайындаған екенсің, ендеше кезекті берейік. Жағажайға жауаптылардың айтуынша халықтың демалысын жанға жайлы ұйымдастыруда біздің жұмыстар айтарлықтай. Сонымен қатар демалушыларға ескерту парақшаларын тарату арқылы біршама сақтық паралары жүргізілген. Сондай-ақ сүңгуірлер кесте бойынша су айналымын уақытылы тазалайды. Алдағы жоспарларда жағажайды жандандыру мәселесі тұр. Бүгінгі күннің өзінде автоматты душ қабылдау кабиналары мен тәтті балмұздақ сататын арбалар орналастырылған. Оның өзі жергілікті жұртшылыққа үлкен қуаныш. Купальный сезон в самом разгаре. Департаментом санитарно-эпидемиологического контроля в рамках проводимых. Шомылу маусымы қызу жүріп жатыр. Санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаменті су айдындарында топырақ пен судың сапасы мен қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша жүргізіліп жатқан жұмыстар шеңберінде іріктелген судың 48, топырақтың 39 сынамасын алды. Санитарлық гигиеналық, микробиологиялық және паразитологиялық нормативтерге сәйкестігі толықтай тексерілуде. Сондай-ақ шомылу маусымында су қоймаларының, жағалау аймағының және судың қоршаған ортасының ластануы бірнеше рет проблемалық мәселе болып табылатынын атап өткім келеді. Бұл судың ғана емес, жағалаудағы тұрғындардың да ластану көзі болуы мүмкін. Баласын болашағына байлаған елдің алаңқылары мезгілі жаз. Сол себепті демалыс кезінде балаларды назардан тыс қалдырмаған жөн. Құзырлы органдарда ата-аналардың қырағы болу керек екендігін ескертеді. Өйткені күн ысыған сәтте балалар өзен бойына шомылуға асығады. Сол себепті тыйым салынған су арналарында шомылуға болмайды, дейді жауапты қызметкерлер. Талдықорған қаласында қазіргі таңда мына суға шомылу рұқсат берілген жер ол коммуналдық жағажай. Оның ішінде балаларға арнайы суға түсетін орны белгіленген. Ол жерде қазіргі таңда құтқарушылар мен медик және ішкі істер полициясының қызметкерлері қызметтерін атқаруда. Өткен жылы 2020 жылы мен 2023 жылы қазіргі таңда суға батқан фактілер тіркелген жоқ. Төтенше жағдай басқармасының Талдықорған қаласының төтенше жағдай басқармасының қызметкерлерімен профилактикалық жұмыстар жүргізілуде. Ол жаднамалар таратылады, әлеуметтік желілерде де бейнероликтер мен жаднамалар шығарылады. Дем алған жақсы, дегенмен қауіп-қатердің де орын алуы мүмкін екендігін есте ұстап, қауіпсіздік шараларына да назар аударған абзал. Суда шомылу кезінде қарапайым ережелерді сақтамаса, кез келген адамның жазатайым оқиғаларға тап болуы мүмкін. Сондықтан сақтансаң сақтайды деген қағиданы есте ұстаған жөн. Төтеншеліктерде тұрғындардың суда шомылу кезінде қауіпсіздік шараларын қатаң сақтауларын сұрайды. Әділ Құттыбаев, Дана Ахмедова, Жасұлан Шымкенже, Таңжарық бағдарламасы. Сүйінші, Тұрарова тұмар алды. Жетісу телеарнасы тағы да үздіктердің қатарында. Астанада тұмар ұлттық телевизиялық байқауының жеңімпаздары жарияланды. Арнамыздағы жанашыр хабары үздік әлеуметтік жоба таңылды. Авторы әріптесіміз Гүлнұр Қанатқызы. Қуанышында шек жоқ. Қанжығасында тұмар мүшінсесімен 1 миллион теңгелік арнайы сертификатты байлады. Лучший региональный телеканал. Телеканал Жетісу. Жетісу телеарнасы топ жарды. Ұлттық телевизиялық байқаудың тұмар мүсіншесін екінші мәрте еленіп тұр. 2018 жылы үздік өңірлік телеарна танылып, сахнаға Бейсен Құранбек шыққан еді. Бүгінде дәл сол байқаудың жеңімпазы атанып, маңдайы жарқырап шәкірттерінің бірі Гүлнұр Қанатқызы жеңімпаз танылды.
Жанашыр Жетсу. Жетсу. Жетсудың төрінен келіп қалдым. Бұл менің алғаш қатысқан байқауым және алғашқы жүлдем. Барша жетсулық әртестерімді шын жүректен құттықтаймын. Мені осы жетсу телеарнасына жетелеп алып келген марқұм Бейсен ағама мың алғыс. Ол кісін шәкірті болғаным үшін Аллаға сансыз шүкіршілік етем. Тамаша. Жанашыр әлеуметтік жоба Жетсу телеарнасында Серік Әбікенұлының бастамасымен шыққан хабарлардың бірі. Екінші маусымда журналист Гүлнұр Қанатқызына тапсырылды. 42-тен бері 12 хабар түсіріліпті. Иманды қыз көпке шынайы Жанашыр. Хабар арқылы 7 кейіпкердің еміне 50 миллион теңгедей қаржы жинасты. Екі мұқтаж отбасының баспана проблемасын шешті. Байқауға жолдаған хабар 30 отадан аман қалған деп аталады. Аяқсыз қалған Әсел Қасымханқызы туралы Гүлнұр бастаған топ еміне 17 миллион теңге жинап бере алды. Өмір ақ пен қара батырмасы бар фортепиано іспетті. Бірде қуаныш, бірде қайғы, тағдыр жолында алма кезек кездесіп тұрады. Сынақтан сынбаған пенденің мықтысы, алдына мақсат қойған рухы биек арманшыл жан шығар. Әсел сондай жан. Бүгінгі шығарылымызды басына қандай іс түссе де мойымаған мықты қызға арнамақпыз. Гүлнұр Жетсудың қызы, Жетсу университетінің түлегі, Жетсу телеарнасының журналисі. Облыстың дамуына ақпараттық әлеуметтік тұрғыда үлес қосып жүр. Еңбек өтілімі 5 жыл, бірінші байқауы, алғашқы жеңісі. Ұстазы Бейсен Құранбектің жолымен жүргісі бар. Қайырымдылық, қайырлы іс, жүрегі мейірлінің жүзі жылы жолы кең. Жалпы Жетсу телеарнасындағы осы Жанашыр бағдарламасын бұл екінші маусымы. Бірінші маусымда біз айта кету керек, 6 кейіпкерімізге баспана сыйлап, 2 жаның еміне қаражат жиналған болатын. Ал мен эфирге келгелі, керісінше 7 жаның еміне қаражат жинап беріп, 2 жанды баспаналы қалдық. Айылым Жүрсінқызы, Гүлжанат Мақылжанова, Серік Базылханов, Таң жарық бағдарламасы. Әділенді неше күннен бері тұмар-тұмар деп айтып жатырмыз, а? Дәл қазір көрермен біздің қонақжай студиямызға келіп жайғасқан мейман бар, танысып отырыңыздар. Тұмар ұлттық телевизиялық байқауының үздік әлеуметтік жоба номинациясының жеңімпазы, Жетсу телеарнасының журналисі, Жанашыр хабарының жүргізушісі Гүлнұр Қанатқызы. Қош келдің, Гүлнұр. Қош көрдік, қайырлы таң баршаңызға. Қайырлы таң. Тағы көңіл күйіңіз қалай? Тамаша, таңмен ерте тұрып, таң жарыққа келемін деп абыр-сабырмен дайындалып жүгіріп-жүгіріп. Тамаша көңіл күйім. Яғни бүгінгі күн таң жақтан басталып жатыр дейсіз бе? Дәл солай. Тамаша. Енді Гүлнұр, сен біздің телеарнаның ғана емес, жалпы облысымызды біраз марқайтып қойдың, осы тұмар сыйлығын алып келдің. Іштегі сезім, көңіл күй қалай? Әлі сенбеймін, әлі түс көріп жатқан сияқтымын. Енді алғашқы қатысқан байқауым, алғашқы жүлдем болғаннан кейін қатты қобалжыдым, уайымдадым. Түнімен түрлі түстер көріп, ұйықтай алмай, абыр, қазір жылап қалсам қандай болады, мен сөйлей алмай қалам ғой, эмоцияға беріліп кетем ғой деп. Содан жүлде алғаннан кейін де өз-өзімді әрең ұстадым. Ну, арасында болды енді жылап қойған сәттерім. Енді әлі күнге дейін бірақ сене алмаймын. Керемет. Гүлнұр, енді сол бір сәтті еске түсіріп алсақ, бізде бір видео топтамы бар, енді экранға назар аударайық. Жанашыр Жетсу. Жетсу. Осынан Жетсудың төрінен келіп қалдым. Бұл менің алғаш қатысқан байқауым және алғашқы жүлдем. Барша жетсулық әртестерімді шын жүректен құттықтаймын.
Мені осы жетсу телеарнасына жетелеп алып келген марқұм Бейсен ағама мың алғыс. Ол кісін шәкірті болғаным үшін Аллаға сансыз шүкіршілік етем. Тамаша. Жанашыр әлеуметтік жоба жетсу телеарнасында Серік Әбікенұлының бастамасымен шыққан хабарлардың бірі. Екінші маусымда журналист Гүлнұр Қанатқызына тапсырылды. 42-ден бері 12 хабар түсіріліпті. Иманды қыз көпке шынайы Жанашыр. Хабар арқылы 7 кейіпкердің еміне 50 миллион теңгедей қаржы жинасты. Екі мұқтаж отбасының баспана проблемасын шешті. Байқауға жолдаған хабар 30 отадан аман қалған деп аталады. Аяқсыз қалған Әсел Қасымханқызы туралы Гүлнұр бастаған топ еміне 17 миллион теңге жинап бере алды. Тамаша. Өмір ақ пен қара батырмасы бар фортепиано іспетті. Бірде қуаныш, бірде қайғы, тағдыр жолында алма кезек кездесіп тұрады. Сынақтан сынбаған пенденің мықтысы, алдына мақсат қойған рухы биек арманшыл жан шығар. Әсел сондай жан. Бүгінгі шығарылымызды басына қандай іс түссе де мойымаған мықтығызға арнамақпыз. Гүлнұр Жетісудың қызы, Жетісу университетінің түлегі, Жетісу телеарнасының журналисі. Облыстың дамуына ақпараттық әлеуметтік тұрғыда үлес қосып жүр. Еңбек өтілімі 5 жыл, бірінші байқауы, алғашқы жеңісі. Ұстазы Бейсен Құранбектің жолымен жүргісі бар. Қайырымдылық, қайырлы іс, жүрегі мейірлінің жүзі жылы жолы кең. Жалпы Жетісу телеарнасындағы осы Жанашыр бағдарламасын бұл екінші маусымы, бірінші маусымында біз айта кету керек. Алты кейіпкерімізге көрдік. Әсерлі болды, әділ. Шынымен денем тітіркшініп, өзім бір сол сәтте тұрғандай болдым. Гүлнұр, енді сені түсініп жатқандаймыз өзіміз. Иә, қатты қобалжып кеттім ғой сол кезде. Тамаша. Жүйріктен жүйрік оза шығарысқандай дейді. Мыңнан оза шаптыңыз, өзіңіз жігітіңізге сенімді болдыңыз ба? Алғаш іріктеуден өткен номинаттардың ішінде өзімнің хабарымды көрген кезде мен бірінші жүлдені алдым деп ойладым. Алдым деп ойлап, эмоцияға беріліп, жылап, кейін арғарай төрт дос үміткердің ішінен шыққан үздік үміткер жүлделі болатындығын білген кезде енді сол ең қиыны болды. Уайым, бір аптаға жуық уақыт бойы күні-түні Алладан сұрап, салауатымды айтып, о Құдайым, бере көрші маған осы жүлдені деп сұрап жүрдім. Ары қарай тіпті менің атымды, менің хабарымды атаған кезде де мен сенбедім басында. Одан кейін қолым дірілдеп кеткен, қазір жыласам, мен ана жерде өзімнің эмоциямды ұстай алмаймын, сөз сөйлей алмай қалам. Мен Жетісудың атынан бара жатырмын. Үмітті ақтау керекпін, дұрыстап сөйлеу керекпін. Жетісудың журналистері мықты екендігін дәлелдеу керекпін деп тұра бердім сол жерде. Ақырын нық қадам басуға тырыстым. Тамаша. Қандай жауапкершілік, иә, тек қана өзіңнің емес, бүткіл ұжымның, бүткіл облыстың жаңағы көшін бастап дейін, енді жүгін арқалап бардың, сондықтан сен мықтысың. Сол бір сәтте өз-өзіңді ұстай алудың өзі бір екінің бірінің қолынан келмейді деп айтайын. Енді көп спортшыларымыз айтып жатады, жаңағы жеңіп шыққаннан кейін сен үшін бірінші жаттықтырушынан сұрадым, себебі сол кісі қасында болды деп. Өзіңе де дәл сондай сұрақ қойғым келеді, сен үшін кімнен бірінші сұрадың? Сүйіншіні ең бірінші енді жүрегіме жақын адамнан сұрадым. Ары қарай енді тікелей эфирді көріп жатқан туыстарым, жақындарым, әріптестерім өздері сүйіншілеп бастады. Ары қарай бәрі құттықтап жатты, жазып жатты. Енді сахнадан түсіп орныма келгеннен кейін барып ағыл-тегіл жыладым. Керемет. Енді бәсе, біз Гүлнұрға сол сәттен бері звондадық, ұялы телефон алған жоқ, сөйтсек бұл кісі өзіне керек адамдарға бірінші звондаған екен. Алайда бізді ұмытқан жоқ, бірден хабарласып өзінің сүйіншісін бөліскен болатын. Енді іштегі сезім бізді де керемет болды. Сондықтан саған рахмет, Жанашырға рахмет, е, осындай бізге сезім сыйлаған. Сенімен бірге қатысқан додадағы үміткерлер, ұжымдар дейміз, әріптестеріңіз қалай болды? Ұнады ма сізге? Олардың жұмыстары қандай болды? Жалпы осы үздік әлеуметтік жоба бойынша 28 бағдарлама келіп түскен екен өтінім. Соның ішінен енді жүзден жүйрік болып менің хабарым шығып тұр. Үздік іріктеуден өткен төрт хабарды да көріп шықтым.
осал емес, енді 28 бағдарламаның ішінен 4-ті суырылып шыққандығы үздік екені көрініп тұр. Арғарай енді олар ток-шоу хабары, жаңағы зерттеу хабарлары болды. Енді шамасы әділғазылардың шешім бойынша енді жетісу жеңіп тұрғаннан кейін біздікі ең мықты болып тұр ғой ішінде. Енді ұйымдастыру жағы, ол жердегі әріптестердің өзін өзі ұстау өте керемет, жоғарғы деңгейде өтті. Тамаша. Енді журналистер, майталмандар жиналған жер ғой енді. Біраз өзгешелік бар ма екен? Или осы біздегідей дәл журналистер, дәл біз сияқты адамдар ма? Енді көбісі айтып жатады, елордада жұмыс істейтін журналистер біраз басқаша болады, ұстамды болады деп. Әрине, ол кісілердің тәжірибелері бізге қарағанда көп қой. Негізі олай бір айтарлықтай айырмашылық көрмедім. Барлық журналистер қарапайым. Өзіміз сияқты бірден үйренісіп кеттім, бірден сөйлесіп, бірден амандасып, барлығы жақсы болды. Тіпті Жетісу телеарнасынан келді дегенді естіген кезде өздері келіп, сіздерде осындай әріптесіміз дейді, қалыңыз қалай, қалай жеттіңіз, Астанаға қош келдіңіз деп әңгі жылы ілтипатын білдіріп отырды. Тамаша. Енді Гүлнұр, жалпы Тұмар барлық журналистер үшін өте маңызды байқаулардың бірі, ұлттық телевизиялық жоба деп айтып жатамыз. Өзіңе идея ең алғаш қашан, қалай келді осы Тұмарға қатысып көрсем, осы бағдарламаны жіберіп көрсем деген? Ең алғаш осы хабарды түсіріп жүрген кезде маған өте ауыр болды. Енді үшінші хабарым. Эмоциялық жағынан да өйткені, мен хабар барысында түсірген кезде ешқашан эмоцияға беріліп жыламаймын. Бірақ түсірілім аяқталғаннан кейін үйге келгеннен кейін ешкімге көрсетпей бір көз жасымды сығып алатыным бар. Алайда осы кейіпкеріме келген кезде мен эмоциямды жасыра алмадым, өз өзімді ұстай алмадым. Бұл кейіпкердің тағдыр жолы, алдынан шыққан адамдары, қиындығы мені шынымен де көзіме жас алып келді. Сол түсіріліп болғаннан кейін енді мәтінді жазамыз, ерте келеміз. 5:30, 6:00 келеміз. Кешкісін сағат 11:30, 12:00 бірде қайтатын кезім болды. Мәтінді дұрыстап жазу керек, көрермен оны түсінікті түрде тыңдау керек деген сияқты. Ары қарай монтажын жасау барысында менің ойыма бірден келді. Менің бұл хабарым, бұл хабарымның бұл саны міндетті түрде жүлде алады. Мен бірақ Тұмарға қатыстырамын деп ойлаған жоқпын. Әйтеуір бір жүлде алады деп ойладым. Енді Тұмар шыққан кезде басқа хабарды жіберген болатынмын. Ең бірінші басқа хабарды ол кезде енді басқа хабарды сенімді болып осы хабарымды жүлде алады деп ойлағам. Алайда ол 2023 жылы шыққан хабарым болды да, ал бізде Тұмарға заңдылығы бойынша 2022 жылы шыққан хабар ұсынылу керек болды. Сол себепті бұйырып тұр ғой осы санына 30-30-дан аман қалған деп Әсел Қасымханқызына арналған хабарымыз болатын. Сол хабарды жолдадық. Тамаша. Жалпы Тұмарға қатысу идеясын айттық, неліктен осы хабарды жолдағанымыз айттық. Енді сол бір жүлде біздің алдымызда тұр, Әділ. Біраз көтеріп, бізге де жығысты болсын деп алып қояйық қолымызға. Жүлде өте ауыр, тіпті бір олимпиада чемпиондарының кубогынан да ауыр. Әділ, саған да жығысты болсын дейміз. Салмақты доданың салмақты кубогы. Иә, ал мынау дәл 1 000 000 теңгені растайтын сертификат. Қазақстан Республикасының ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің қолдауымен өткен 1 000 000 теңге. Енді жүлде, қоржын құтты болсын дейміз тағы бір мәрте. Рахмет. Тамаша. Енді сенің алғашқы жүлдең деп айтып жатырмыз. Бағана бейнематериалда да айттық, еңбек өтілімің 5 жыл деп. Жалпы осы журналистикаға келгенге өкінбейсің бе? Және меніңше кез келген адам бала кезде біреуге қарап, осы кісі сияқты болсам ғой деп жатады. Өзің журналистердің арасында кімнің шығармашылығын бақылап жүрдің осы салаға келмес бұрын? Ең алдымен бізде Қазақта қалыптасып кеткен өлмейтін екі мамандығымыз бар. Біреуі мұғалім, біреуі дәрігер деген. Енді журналист болам, осы салаға келем деп ойлап жүрдім. Бірақ үй ішім толықтай қарсы болдым. Болмайды, сен тіл байлығың жоқ, сөйлей алмайсың, қыз баласың, дұрыс айтпасаң ертең сенің басың кетеді деген сияқты неше түрлі сөздер айтылды. Тіпті осы жүлде алғанға дейін анам, мұғалім болсаңшы, мүмкін екінші жоғарғы оқу орнын оқып аласың, осы қазақ әдебиетін
деп айтып жүрді, бірақ әкем айтты, жаңағы іштеңкеге араласпайым, тыныш жүрем деп айтсаң ғана жіберем деп. Сонымен осы жолға келдім, бірақ айтқан сол кезде, әкес, енді сіздің қанат дейін атыңызды шығарам, бұйыртса, эфирге шығам, Гүлнұр қанат қызы болып шығам деп айтып жүрген болатымын. 4 жыл университетте оқыдым, 4 жыл бойы сюжеттер дайындап, телестудиядан шықпадым, осы Жетісу телеарнасына практикаға келіп жүрдім, газеттерден практикадан өттім, Алматыға барып оқып келдім, өзімді дамытуға тырыстым. Ары қарай осы 3-ші курстың басында Бейсенаға келіп, университетке келіп, үздік 5 студент алып кетті, оның қатарында мен болдым. Келіп, осында практикадан өтіп, қалай жазу керек, ол кісінің өзінің сабағын алып, осы қағидаларды ұстан, осылай істе, денеңді тік ұстап отыр, анық сөйле, түсірілімге барған кезде, кейіпкердің қай көзіне қарайсын, қандай ситуация болған кезде, не істейсін, жалпы соның бәрін жүг-жүгімен өзі түсіндіріп, өзі айтып, одан кейін ол кісінің Алпамыс Батыр жырын жаттап қызғаны бар бәрімізге. Сондай қызықты сәттерден, этаптардан өттік, ары қарай Жетісу телеарнасына келіп, жемісті жұмыс жасадық. Алғашқы жұмыс орным осы Жетісу телеарнасындағы, осы Таңжарық хабары, Таңжарыққа шығып, жаттығу жасап, көрерменді шынықтырып, таңғы хабарда сөйтіп жүрдік. Яғни бізге айтпақшысың ғой, бұл диванды мен сендерден бірінші көргем. Иә, осы студияны, осы диванды. Енді шынымен де бірге жұмыс жасаймыз, әріптеспіз, алайда біздің сізден үйренеріміз өте көп. Не дегенмен, еңбек жолыңыз алғаш бізден бұрын басталған, е? Тіпті Бейсен ағаның өзін көзін көріп, қазір айтып жатсыз, енді кереметтен тәнті болып отырмыз. Осы бір саланы тастамай жалғастырғаныңызға ол кісі де қазір риза болар сөзсіз. Енді жаңа айттық, жалпы Тұмар барлығымыз үшін өте маңызды деп. Енді алдағы жоспар қандай? Осы Тұмардан кейін меніңше, керісінше сізде бір екінші шабыт оянып, тіпті бір жақсы сөз бар ғой, шығармашыл адамдардың бір тамыры басқаша соғады деген. Жоспар қандай алдағы? Миллион алғаннан кейін тұрақтағың келмейді екен. Төмен сыйақыларды жоқ, мен түсінбейтін сияқтымын енді. Тек алға дейді. Тек алға енді. Әрине, ақша емес, маңыздысы сапа, маңыздысы енді көрермен, мұқтаж жанға көмектесу, басы зерттеп жүрген, істеп жүрген жұмысымызды тиянақты жасап, аяғына дейін жеткізу. Басы атақ емес, жүлде емес, басы осы бізді көріп отырған көрерменнің ықыласына бөлену. Негізі. Сіз Тұмарға жолдаған жаңа жыл бағдарламасы қазір демалысқа кетті. Алдағы уақытта жаңа маусым басылады ма, әлде жаңа басқа бағдарламаларды ашасыздар ма? Қалай болады? Өзіңіз тізгіндейсіз бе, немесе жас буынға тапсыру жоспары да бар ма? Енді ол жағы әлі белгісіз. Үшінші маусым бола ма, болмай ма, форматы қандай болады, жалпы кім жүргізеді, ол әлі белгісіз. Алдағы уақыттың еншісінде ойда жүрген бірнеше хабар бар, жоспар бар. Егер мүмкіндік болатын болса, сол хабарларды дайындауға атсалысатын боламын. Тамаша, яғни жоспар керемет, біраз құпияда ұстап отқан сияқты. Қызықтың бәрі жаңа маусымда. Алдымен демалып алайық деп айтқымыз келеді ғой. That's all right. Енді Тұмарға орала беруіміздің себебі өте көп, ол барлығымыз үшін жаңа маңызды жоба деп айтып жаттық. Осы Тұмарға қатысқандардың ішінде, яғни журналистердің ішінде жастар көп болды ма, немесе аға әпке буын көп болды ма, байқағаныңыз? Негізі аға әпке буын көп болды. Жастар шамасы ең жас кішісі мен шығармын деп ойлаймын сол жерде. Өйткені үлкен аға буын отырды сол жерде, қарап тамашалап отырғандарда сондай үлкен кісілер болды. Енді сондай білікті жандармен бәсекеге түскен Жетісу телеарнасы осал емес екен негізі. Әрине, енді бұдан кейін тіпті Жетісуға ешкімнің тілге тиек ететін сөзсіз деп ойлаймыз. Барлығы тек жақсы мағынада бізді айтып, мақтан тұтатын сөзсіз енді. Енді бекер емес қой, үздік өңірлік телеарна атағын алдық. Әмбе осы Жетісу телеарнасын мықты мектеп деп атайды журналистер арасында. Бізден түлеп шыққан, бізден ұшып шыққан барша журналистер қазір бір-бір телеарнада мықты мамандар болып отыр. Әрине, кез келген жерге, меніңше Жетісудан кейін барсақ, тез сіңісіп кетуге болады. Барлығын біліп барамыз десек, артық айтпаспыз. Енді жаңа айтып жатсыз, жақсы баспалдақ, Жетісу
қосу арнасы. Қазір біздің қатарымыз жастар күннен-күнге қосылып келеді. Енді кеңес болсын өзіңізден, журналистің бойындағы болатын ең басты үш қасиетті айта кетсеңіз. Ең алғаш, жалпы ең бірінші үш қасиеттен бұрын менің өзіме практикант келсе, мен өзіме стажер келсе, болмаса жаңадан маман келетін болса, менің жолымды қалыптастырған бетсенаға, мен сол тактиканы, сол кісі қалдырып кеткен тактиканы, мен практиканттарыма қолданады екен. Мен өзім байқап жүрім кейінгі кездері, ол кісі үйретіп кеткен нәрселерді мен оларға ұсынам, олар сол жолмен жүру керек. Енді ол кісі уақытымен болу керек бәрі. Енді көбіне практиканттарға қатал болуға тырысам, мен бірақ бесінің ауындай қаталдау болған жоқ негізі. Ол есімде, әділ саған бір қызық оқиға айта кетейін. Енді Гүлнұр ол кезде мен келген уақытта осыдан 3 жылдай уақыт бұрын Гүлнұр Таңжарықта емес, бірақ біздің Таңжарыққа қарайтын, мен ол кезде іс тәжірибеден өтуге келген маманмын, әлі де жаспын, қорқақпын. Сол кезде Гүлнұрдың біраз үстемділігін көргем, әсіресе мәтін тексеру жағынан. Сонда өте қатты қорқатын, осы кісі біздің кабинетке кірмесе екен деп тілейтінмін. Қазір Гүлнұрмен бірге әріптеспіз, тіпті бір асты бөліп жейміз, бір нанды бөліп жейміз деп айтсам артық айтпай. Оқиға бізде де болған. Да, сондай болған, керемет. Мен негізі ондай қатал. Барлығы қазір ойлап жатқан шығар, Гүлнұр қатал деп. Түрі қатал болған, мен жүрегі өте жұмсақ нәзік қыздардың бірі. Өте ерке деп айтсақ болды арнамыздың. Енді жаңашыр жайлы көрерменге толық түсіндіре кетейік. Жаңашыр сені ғана көргенмен, көрермен оның сыртында қаншама адам жұмыс жасайды, сол құрам жайлы, сол кісілердің атын айтайық, ол кісілердің еңбегі зор әрине. Және жанашырдың ең бір ерекшелігі, бізде хабарлар бір камерамен шықса, бұл тіпті 2-3 камерамен және жеке режиссермен жұмыс жасайтын хабарлардың бірі. Сондықтан ол кісілердің еңбегі ерен. Иә, енді әр хабардың артында өзінің командасы болады. Ең бірінші ол бұл осы жанашыр хабарының бас продюсері, ол Данияр ағамыз. Одан кейін продюсерім өзімнің Айбек Құттыбек. Ол кісіге өте үлкен алғыс. Хабарымды әр үтір нүктесіне дейін мәтінін тексеріп, хабар шыққанға дейін тексеріп, шыққаннан кейін тексеріп, мына жерде осылай болу керек, мына сөзді қолдан, мына сөзді алып таста. Енді алаңға сарымын ғой, біресе ұмыт кетем, біресе бір нәрсесін алып ұшып жүгіріп жүрем, сосын кейде түсінем, кейде түсінбеймін, ұрсып талады, ұрыспайды, әйтеуір жылап жүрсем де жүгіріп жүріп жасап жүрдім. Әрине ол Айбек ағаның арқасы. Кейін енді алғашқы хабарларда режиссерсіз шықтым. Бұл өте ауыр болды, өйткені әр маманның хабар жасаған кезде орны білініп тұрады екен. Енді режиссермен кейінгі шыққан хабарларым өте сапалы шықты. Ол кісі әр деталына, әр затына мән беріп, мен бұрын мына затты алсақ, мына нәрсені түсірсек деп айтып отырсам, оның бәрі режиссердің жұмысы екенін мен білмейді екенмін. Ары қарай режиссеріміз Шалғар Құсайынов болды. Ол кісі режиссерлік еткен кезде барлық жаңағы хабарым рет-ретімен сапалы шықты. Ары қарай бізде операторлар өте көп. Бір кезде бір операторым шықса, екінші жолы басқа оператор шығады. Ал соңғы хабарларда тұрақты бізде Жайық Құрманбаев, Ғабит ағамыз. Ғабит Қабдырахман. Ғабит Қабдырахман ағамыз осы оператор болды, тұрақты операторларым болды. Сол кісілерге мың алғыс. Мен мәтін жазып, қиналып жүрген кезде ол кісілер сол мәтінге сай кадрды нақты ала алды. Мен жаңағы жазған мәтінге қарағанда сол кадрлар көрерменге өтімді болды. Сол кісілерге алғысым шексіз. Ары қарай монтаж мәселесі, монтажда енді басында Мирас деген ағамыз, Мирас Анит, ол кісі монтажын жасаған болатын. Өткен маусымда да осы жанашырдың монтажын сол кісі жасаған. Енді биылғы жылы Дарын деген ағамыз, енді ол кісі жаңадан келген. Ол кісінің енді өзің айтпақшы, менің мінезім енді жұмысқа келгенде сәл қаталдау болды. Ұрсысып жүріп, жоқ, бұлай істеңіз, бұлай істеңіз. Ол кісі енді кішкене білмейді, үйренбеген, қолы жүрмей жатыр. Аламды, қолына мүшкісін жұлып аламды. Мен жасайым, мен жасайым. Аға қойыңыз, аға қойыңыз. Ол кісі әйтеуір үндемегеннің арқасында әйтеуір жеңіп шықты ғой. Осы жерде атап жатқан ағаларымыздың барлығына алғыс білдіремін.
білдіре кетейік. Рас, рас. Өмірдің еркелігін көтеріп, біраз мінезін көтеріліп, тіл табысып, не дегенмен де дарынағаны осы бір сәтте, яғни Тұмарды енді барлығымыз онлайн желден көріп отырдық қой, ол кісінің қуанғаны ерекше болды. Гүлнұрды қайда қайта түсіріп, өзінің жаңағы әлеуметтік желісіне салып, мақтанып жатты. Сондықтан ол кісілерге де алғыс. Себебі меніңше оператор көзбен көрсе, монтажер соны жеткізетін адам деп ойлаймын. Әр нәрсені құрастырып, үлкен бір пазлды құрастыратын дүние ғой, иә? Иә, бұл ретте айта кету керек, енді барлық жұмыс бір-бірімен тығыз байланыста ғой. Енді түсірілді хабар, режиссер жұмысын жасады, оператор түсірді, монтажер бәрін қиып ретімен келтірді, мен мәтінімді жаздым. Енді басты нәрсе қалып кетті бұл жерде дыбыс режиссерінің жұмысы. Ол кісілер хабарға сай әуезді әнді таңдап, астына қойып, оның көтеретін жерін көтеріп, реттемесе, бұл хабар көрерменнің жүрегіне жетпейді. Өйткені, музыка бұл хабар барысында ең басты нәрсе. Сондықтан барлық осы жанашырды жасап жүрген, барлық телеарнада істеп жүрген дыбыс режиссерларына алғысым шексіз. Жәлеліға рахмет. Тамаша, енді Жәлеліға дәл қазір бізді көріп отыр қасымызда, сондықтан ол кісіге келген алғысымызды білдіреміз. Енді кез келген уақытта жаңағы дыбыс бөлмесіне кіріп қалсақ, ол кісілердің қабағы түйіліп, жаңағы әрбір музыканы іздеп жатады, жаңағы үйлесімділігін, және сұхбат барысындағы дауыстың дұрыс шығуын, іштеңеге кедергі келтірмеуін, осы барлығын дыбыс режиссерлары реттейді. Енді мен жанашырды жасап жатқан кезде бір ойға шығып кетем. Сол немнің кейіпкерімнің ішіне кіріп, сол жан дүниесіне кіріп, соны жасап, сол сияқты ойлап кетемді. Ал дыбыс режиссерлардан жанды мен түсінбесе, ол әуенді дұрыс қоя алмайды. Сондықтан барып, аға болыңызшы, эфирге үлгермейтін болдым, Гүлнұр тұра тұршы, үлгермей жатырым, дұрыс таңдап алайын да, әлі емес. Ертек емесін ба деп өзіме ұрсам, мен де тұр бермеймін ғой, жоқ аға деп ғой. Ертек өзіме ұрсасындар дұрыс қайласа деп бай. Иә, өзімізге сөйтіп айтам. Сондықтан осы телеарнадағы жұмыс жасайтын барлық әріптестеріміз келген алғыс, бұл кісілер өз мамандықтарын істейтін жандар деп айтсақ болады. Әрбір жұмысына жаңағы операторлардан, режиссерлардан, дыбыс режиссерлардан бастап, сонау осы басқармаға дейін біздегі барлығы жанашыр жандар, барлығы үшін көріп жатамыз ғой, енді кез келген уақытта Гүлнұрдың қасына келіп қалай болып жатыр деп көмектескен кездер де болды. Жаңа Айбек ағамызды айттық, ол кісінің мектебінен екінің бірі өте бермейді, тіпті шыдай алмай кеткен жандар да бар. Сондықтан Гүлнұр, сен мықтысың, ер адамдар шыдай алмайтын жұмысқа шыдап жүрсің. Сондықтан саған үлкен алғыс. Алдағы уақытта сенен үйренетініміз өте көп, жас буынның әсіресе. Енді сен белсенді айтсаң, болашақта сені ұстазым деп айтатын жандар көп болсын дейміз. Енді бүгін студиямызға арнайы келіп, уақыт бөлгеніңе де рахмет. Енді өзіңмен сұхбаттасып жатып, уақыттың қалай өтіп кеткенін байқамай қалыппыз. Өзіңді көріп отқан Қазақстан жұртшылығын Жетісу облысына деген таңғы ыстық лебізің болса, мархабат. Енді барша қазақ елін, жанашыр жандарды алғысым шексіз сіздерге. Жетісу арнасы үнемі қосылу болсын, үнемі жақсы жаңалықтарды, жағымды жаңалықтарды айта жүрейік. Енді жүрегі қазақ деп соғатын тек көрерменнің, оқырманның, тыңдарманның, одан қала берді кейіпкердің мұң-мұқтажын тыңдап, көмектесіп, қол ұшын созатын жүрегі жақсы адамдар қатары көбейе берсін. Және осы Жетісу арнасында істеп жүрген білікті мамандар өте көп, және қатарлары көбейе берсін, білікті мамандар расында азаймасын дегім келеді. Әмін, айтқаныңыз келсін, Гүлнұр. Енді біз де сенің ізгі тілегіңе қосыла отыра, бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Күнделікті айтқанымызда бүгін футболшылардың құралы, ысқырғыштың туған күні, оның пайда болуы, үрлеп тартылатын сыбызғы, жүпелек, сасырнай, үскірт сияқты аспаптардан баса болған екен. Қазір кез келген футбол матчтарын қарасаңыз, ол жердегі бапкерлердің, төрешілердің қолданатын құралдарының ең бастысы осы ысқырғыш. Осы арқылы олар футбол командаларын рет-ретіне қояды, ескертуларын жасайды. Тамаша. Алайда алғашында бұндай тәсір пайдаланылмаған, тіпті төрешілерде бұндай мүмкіндіктер болмаған, олар тек қана көзбен көріп, қағазға жазуды ғана білген екен. Ендеше осы бір дүниенің тарихына бірге үңіліп көрейік. Үрлеу арқылы дыбыс шығаратын құралдардың бірі ысқырғыш. Ол алғашқыда саздан жасалатын болған, кейіннен ағаштан, темірден, қазіргі уақытта пластмассадан жасалды.
Сондай қысқырық көптеген Еуропа халықтарының музыкалық аспаптарының қатарына енген. Ал футбол ойының тарихына қысқырғыштың енуі мүлде қызық. Біріміздің ең сүйікті ойынымыз, енді біріміз үнемі жанкүйер болып жүретін футбол алаңында төреші тек 1873 жылы ғана пайда болды. Ол кезде төрешінің ойынға өз бетімен араласуына тыйым салынған болатын. Олардың міндетіне ойынның уақытын қадағалау, матч туралы жазу, ойыншыларды алаңнан шығару және тағайындау. Сондай өзара келісе алмаған жағдайда командалар өкілдерінің дауларын шешу керек. 1878 жылға дейін футбол төрешілерінде сықырлықтар болмады. Олар өз дауыстарына немесе қоңыраулардың көмегіне жүгінді. Сондай өздеріне назар аударту үшін түрлі белгілер беруге мәжбір болды. 1878 жылдың 10 шілдесінде ойынға төрелік ету полицияға сеніп тапсырылды. Ол ойын барысында төбелес шыққан кезде көп ойланбастан сықырлықты пайдаланды. Үрейлері қашқан ойыншылар жаға жыртысты бірден тоқтатты. Содан бастап төрешілер алаңға сықырлықпен шығатын болған. Сықырғыштың қолданылу тарихы да қызық. Ең алғашқы сықырлықты адамдар музыкалық аспап ретінде пайдаланған. Кейіннен үй қарауылының басты құралына айналды. Жауынгерлер соғыста шабуыл бастауға рұқсат беретін құрылғы ретінде қолданған. Кинологтар сықырлықты иттерді шақыратын аспап ретінде пайдаланды. Көптеген елдердің әскери соттарында бұл құрылғы бұйрық беруге қолданылады. Әділ Құттыбаев, Сәуле Сағындықова, Таң жарық бағдарламасы. Халқымызда қыз жат жыртық деген сөз бар. Әр қазақтың қалауы қызының шаңырағының түтіні түзеп-түзетіп саналы ұрпақ тәрбиелеуі. Ақ сүт беріп, әлпештеп өсірген баласын өзгеге жіберу барыз болғанмен әрине ата-анаға оңай емес. Қарағым ай, қиылы бүзіліп қарадың ай, қараған қандай сұлу жанарың ай. Дәл осы өлең жолдарын соның айғағы. Бұл әнді сазгер Кеңес Дүйсекеев Шауқасын ғұмыры орта жолда үзілген әпкесінің рухына тағзым ретінде арнап шығарған екен. Әкесінің қызына деген қимастық сезімін білдіретін туындының тарихын біздің әндер айдарынан бірге көрейік. Қарағым-ай, қарағым-ай, сұлулық осындай болады екен. Сауалын айталайын. Бір басқа арманыз қонады екен. Адамдар өмірге қонады екен. Шынымен бұл дүние. Танымал саудагерді білмейміз бе? Елімізде. Саудагер. Қарағым Нұрлан Өнербаевтың орындауындағы «Қарағым ай» әнін естіген тыңдарманның көңілі босап қоя беретіні айдан анық. Туынды жарыққа шыққанда көпшілік әншінің басына түскен ауыр қайғыдан орны толмас өкініштен, жауапсыз махаббаттан туған деп ойлаған. Алайда шығарманың жарыққа шығуы әнші тағдырымен еш байланыспайды. Әуенін сазгер Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген өнер қайраткері Кеңес Дүйсекеев, ал мәтінін халық ақыны Шөмішбай Сариев жазған. Кейбір кезде бұл әнді халық әні деп те айтып жатады, бірақ та бұл әннің сөзін жазған, әуенін жазған өзінің авторлары бар. Қазіргі жастар бұл әннің мағынасын дұрыс түсінбей жатады. Яғни бұл әнді әншінің басына түскен ауыр жағдайдан орындалмас өкініш деп біліп жатады, өзінің қызының басқа жігітке ұзатылып кеткені жайлы деп біліп жатады, бірақ та бұл ән әншінің тағдырына ешқандай қатысы жоқ. Кеңес Дүйсекеев көп балалы отбасында тәрбиеленген. 5 жасында әкесі өмірден өтеді. Күлшат әпкесі ұстаз болу мақсатымен педагогикалық жоғары оқу орнында оқыған. Өкінішке орай 19 жасқа қараған шағында кенеттен қайтыс болады. Артынан о дүниеге әкесі аттанады. Кейін Кеңес Дүйсекеев ер жетіп, өнерге қанат қаққан тұста ол Жауқазын ғұмыры орта жолда қиылған әпкесінің рухына тағзым жасау ниетімен ән шығаруға бел буады. Ол ұзатылып бара жатқан қызға арналған ән болуы тиіс дейді. Егер де әкем мен әпкем тірі болғанда, әпкем өз серігін тауып, өз босағасынан ұзатылып бара жатқанда, әкем ақпатасын беріп, қызына осы әнді айтар еді деген ойда болады. Әрине, бұл әнді біз бала кезімізде әке-шешемізден естіп, тыңдап келе жатырмыз. Және де біздің осы бізге дейін жетіп келгені әннің өміршең болғанынан ғой. Бұл ән негізінде Нұрлан Өнербаевтың орындауында қазақ халқына
әден жүректеріне сіңіп қалған. Бұл ән қазақ халқына өзінің бір орны бар ән. Оның бір дәлелі қазақ халқының өнерін әлемге паш етіп жүрген Димаш Құдайбергеновтың орындауында айтсақ та болады. Қарағымай әнін алғаш болып елге Нұрлан Өнербаев танытқан еді. Кейін тондың қаржына бір қатар әншілер қосты. Қазіргі таңда нақышына келтіріп, Ақылбек Жеменей, Димаш Құдайберген орындап жүр. Гүлжан Әлдекен, Зәуре Сандықова, Таң жарық бағдарламасы. Біз осымен эфирімізді аяқтаймыз. Таңмен таласа оямын, таң жарықты тамашалаған көрерменге алғыс білдіреміз. Десе де біз сіздермен қоштаспаймыз, тек келесі кездескенше дейміз. Берілген уақытта сіздерге қызмет еткен әріптесім Әділ Құттыбаев және мен аяулым Жерсінқызы. Ағайынның арасы татулықта, ел мен жердің танысы тыныштықта болсын. Әр шаңырақта Жетісу арнасы қосулы болсын.